Жыл соңына дейін Алматы әуежайының қалай өзгеретіні белгілі болмақ. Әзірге бір анығы, әуежай аумағында 70 жыл бұрын салынған ескі ғимарат басқа жерге көшіріліп, авиация мұражайына айналмақ. Сәулетшілер енді әуежай терминалы шамамен 70 мың шаршы метрді құрап, жолаушыларға барынша ыңғайлы болатындығын айтып отыр. Ұлттық колориті басым әуежай аумағындағы көне ғимараттың тасталғаны шықпайды. Сәулетшілер әрбір құрылыс материалын ұқыппен бөліп қайта құрастыруды жоспарлап отыр. Айтуларынша, қазіргі тұрған аумағынан шамамен 300 метр жерге әрі қарай орналастырылмақ екен. Бұл тарихи орын жоғалып кетпейді. Сол күйінде өзіне тән өзіндік ерекшеліктерімен барлық ою-өрнектерімен қазақтан сәулеттік шешімдерімен және мәдениетіне қатысты ғимараттағы қолданған барлық құрылымдарымен басқа жерге көшіріліп, өз қызметін ары қарап, мұражай есебінде жұмыстар атқара береді. Ал ескі ғимараттың орнына халықаралық стандартқа сай жаңа әуежай терминалының құрылысы жүргізіледі. Жылына кемінде 6 миллион жолаушыға қызмет көрсететін еліміздегі ең үлкен әуе қақпасының жобасына қатысты сәулетшілер арасында байқау бір айдың ішінде жарияланбақ екен. Еуропалық стандартқа сай бой көтеретін жаңа терминалдың аумағы 30 мың шаршы метрге кеңеюі мүмкін. Болашақта сол 25-30 мың квадрат шаршы метрге үлкеюі мүмкін. Ол енді 30-25 мың шаршы метр үлкейгенде келетін қонақтарымыз сол аэропорттың далаға шықпай, автобусға отырмай, тура аэропорттың ішінен шығады. Сонда біздің аэропорт үлкейеді деген сөз ғой. Енді жыл соңына дейін жаңа әуежайдың жобасы дайын болса, құрылыс қарқыны 2 жылға жалғаспақ екен. 1,5 мыңға жуық жалдамалы жұмысшыны құрылысқа тартатын бұл бастамаға 170 миллион доллар инвестицияны түркиялық компанияның құятыны белгілі. Толық тәмамдалғаннан кейін әуежайда 4,5 мың жаңа жұмыс орны ашылмақ. Әйгерім Ердәулет, Думан Сүлейменов, Информбюро, Алматы.